Qara qız kelip, ava rayı salkındağanı men özön göldördün moz aydına əli qalın emes. Oqıs bolsa opırılıp püsöt. Bıraq soğan qaramastan əwesqoy balıqçılar qarmaqtarına olja ilu üşin aydınğa şığudan şığuğa dayın. Osıqan oray bugün tötenşelikter moz aydınındağı qaupsizlik şaralarını eskertu maqsatında arnayı reyt ötküzdi. Ертіс өзені айдыны кең, әрі балық жай. Соған сәйкес тұрғындар арасында балық аулауды кәсіп қылғандар көп. Ермек ететіндер де бар. Бірақ дәл осы уақытта айдынға шығып балық аулау қауіпті. Өйткені мұз әлі жұқа, артық салмақты көтермейді. Сондықтан төтенше жағдай қызметкерлері әуесқой балықшыларға қауіпсіздік шараларын ескерту үшін арнайы рейдтік шара ұйымдастырып, ескерту парақшаларын таратты. Добрый день, департамент ЧС Павлодарской области. Мы проводим профилактические мероприятия, так как у нас наступает зима, осенне-зимний период. Лед у нас только образовывается в устьях рек и так далее. Сейчас лед особо толщина еще составляет где-то местами 5, местами 7 сантиметров. Куаныш Корай балықшылардың суға кету оқиғасы облыс бойынша орын алған жоқ. Әйтсе де сақ болған жөн дейді мамандар. Қазіргі уақытта Ертіс айдынындағы мұздың қалыңдығы 5 сантиметрден 10 сантиметрге дейін әр жерде әркелкі болады. Төтеншіліктердің айтуы бойынша бұның өзі балық аулау үшін қауіпсіз жағдай емес. Десе де қала тұрғындары өз кәсіптерін жалғастыру үстінде. Ал айдынға шығу үшін мұздың қалыңдығы 7 сантиметрден артық болса жеткілікті деген тұжырым бар. Алайда бұл асығыс шешім. Балық аулау кезінде әртүрлі қимылдар мен физикалық әрекеттерді ескерсек, талап басқаша болмақ. Тәжірибе көрсететіндей, ол кейбір жерде көбінесе балықшылар бір-бірімен өткен кезде, жол мұздың бетіне шыққан кезде ара қашықты сақтамайды да, мысалы, бір топ адам өтіп барса, әрине ол 7 сантиметрлік мұз оларға шыдамайды. Ол әрине барлығы түсіп кетеді мұздың астына. Ал негізі 10-15 20 сантиметр аралығында болса, әрине ол қауіпсіз, сол кезде шыға беруге болады. Мұз айдынында балықшының қолында ұзындығы 15-20 метрлік жіп болуы керек. Ол жіптің бір жағында ілмек, екінші жағында 200-400 граммға дейін жүк байланған болуы шарт. Сондай-ақ балықшыларға бір жерге топтанып отыруға болмайды. Шара барысында осындай және өзге де қауіпсіздік шаралары ескертілді. Жанасыл Серікбол, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.